12 жасқа толған балаларға арналған. Assalamualaikum қадірлі көрермен, эфирде дін және дәстүр бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламамызда Рамазан айы туралы әңгіме өрбітіп, мән маңызына ерекше тоқталмақпыз. Ал тақырыпты тарқатып беретін мейманымыз Алға ауданының бас имамы Абдувахит Абдурасулов. Қош келдіңіз. Абдувахит мырза, алдымен Алға ауданында Рамазан айы, қасиетті ай қалай өтіп жатқан туралы айтсаңыз. Бисмиллахиррахманиррахим. 12 айдың сұлтаны Рамазан айы, құдаласа бұл Алла Тала нәсіп етіп, наурыз көктемнің күнінде, мына 14-ші наурызымызда көрсу күні болып атыр. Және де мына 22-ші науыр күн мен түндің теңесетін күндері тең келіп атыр. Аллаға мың шүкір, осы егеменді ел, зайырлы мемлекетіміз болғанымызға, бейбітшілік ынтымағымыздың аралығында, қазір құдаласа Алға ауданымызда, қазір тарауық намазы, күнде ауызашарларымыз және де уағыз насихаттарымыз, Құран қариларымыз, Құран хатым, менің күнде бір парадан Құран хатым сүріп жатыр. Алла Тала әр уақытта осы ықылас ниет дұғаларымызды Алла Тала қабыл етсін. Пайғамбарымыздың хадисі бар. Алла Тала жәннаттың жолын көрсететін екі орын бар деген. Бірінші, бір тақуалығымыз. Екінші, әр уақытта да көркем мінезіміз деген. Қазір Құдайға шүкір, қазір мешітімізде 300-дің үстінде жамааттарымыз келіп, тарауқ намазымызға қатысып, ауызашарларымызды өткізіп жатыр. Бұл енді бүкіл әлемде болып жатқан нәрсеміз. Аллаға мың шүкір, келешек осы келатқан ұрпақтарымыз әр уақытта да осы ислам дінімізге және де ата-бабадан келатқан дәстүріміз жолында жүрген Алла Тағала барымызға нәсіп етсін. Бұл қасиетті Рамазан айы бұл енді өздеріңіз білесіздер, исламның 5 парызының бірі. Әр уақытта да бұл ораза, оразада денсаулығы бар адам, жол аушы емес адамға, ақылесі дұрыс адамға әр уақытта да бұл парыз болып есептелінеді. Ол таң сәріден күн батқанға дейін әр уақытта да ораздан, әр уақытта да ішіп жеуден, жынсалықадан, жаман сөзден тыйылу деген пайғамбарымыз имам Ғазалида негізіне келдірген. Негізі ораза 3 топқа бөлінеді деген. Бірінші көпшілік оразасы. Ол көпшілік ораза дегенде ол әр уақытта да тамақтан тыйылу және де жыныстықтан тыйылу. Екінші нәрсесін келді, екіншісі бар, ол арнайы дейді, ол арнайы ораза дегеніміз, ол көз, құлақ, аяқ, және де тіл, соның барлығыдан сақтану оразасы деген. Жаман сөзден тыйылу, өсе ғайбаттан тыйылуымыз, жаман жолдарды баспауымыз, жаман қолда лас жолдарға бармауымыз, бұның барлығы бұның оразаның мүше оразасына келдіреді. Ал енді үшіншісі бар, ол негізінде арнайы ораза деген. Ол Алла Тағала бүкіл нәрсені қойып, дүниелік нәрсені қойып, бұл Алла разылығының орнына өзін қойып, бұл ұстау оразасы. Бұл былай келдіргенде тақуалық ораза несіне келдіреді. Алла Тағала әр уақытта да осы ұстауатқан шынайы ықылас оразаларымызды Алла Тағала қабыл етсін. Мына егеменді ел, зайырлы мемлекетімізде қазіргі Қазақстан мұсылмандар діни басқармамыздың ислам және де дәстүр құндылығы туралы өте мән болып жатыр. Ата-бабаларымыздың бері ұстанып келетқан осы дәстүр жолдарымызбенен және шариатта орындарымызбен Құр'ани кәрімде аят бар. Ғафу етіңіздер, ұрыпқа бағыныңыздар және де надандық жолдан жорық болыңыздар деген. Ғафу етіңіздер деген әр елдің өзінің шариаты менен дәстүрмен бекіткен орын амалдарын ұстаныңыздар деп келдірген. Сол шариатпен бекіткен дәстүр амалдарымызбен. Қазір мысал келдірсек, жарапазандар айтылып атқандары, ауызашар беріп атқандарымыз, қазір күллі бай-бақуат адамдарымыз зекетіні беріп атыр, фитр садақаларын беріп, жетім-жесірлерімізге көмек жәрдем берулеріміздің барлығы бұл қарағанымызда, исламда да, және таба дәстүрімізде теңесі орындарында келдіретін амалдарымызды келдірген. Түсінікті. Енді ораза айттың мән маңызы туралы айтып өтсеңіз. Ораза енді бұл 30 күн оразаны ұстап шыққандан кейін Рамазан айымызда Алланың тақуалық жолымен шыққандан кейін біз әр уақытта да қуанатынымыз шәуәлдің бірінші күні бұл Рамазан айт күніміз. Өрде әр уақытта да қуанышқа бөленетін күніміз. Пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям хадис шәрінде келдіреді, ораза айт күндері ең бірінші намазменен басталынады деген. Намазмен басталғанда кімде-кім намазға барарда orazı aytqa barar kezinde Peygamberimizden özü de sonday tatlı bir kurmanı jep namazga şığış etdi dedi. Jene de ol Kuanışqa bölünügizge edip ayt namazı oqılıp bolğandan keyin bizge cuma namazı farz bolatın bolsa, bul ayt namazı barlıq mümin musulmanlarımızga bul vacib mіндетті amallarımız. Onu oqıp bolğandan keyin her vaqtda da Kuanışqa bölünüp musulmanlar bar bir-birlerini her vaqtda da ayt bilen qutuqtap, jene de ağayın tuma, tujija, jurgat bar tumalarımızdan her vaqtda qutuqtawımız. Peygamberimiz hadisinde keldirdi ve köp mümin musulmanlarımız namazdan keyin Kur'an okulu menen şektelip kalатын tağdaylarımız var. Negizinde ol Kur'an okup şektelip emes, birinci ata ana baldardın her vaqtda da жақсы сыйлықтар, жақсы тәтті нәрселерді алып беріп, мұсылманның айттық мерекесі екендігіні әр уақытта да пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям Мәдинаға барғанда әр уақытта да ол қарағанда екі қуанышты мейрам болып жатқан екен. Бұл екі қуанышты мейрамда, бұл қандай мейрам дегенде, жаһили дәуіріндегі бұл қуанышқа бөлінетін мейрам дегенде, мен одан да қуанышты мейрам бекіттім. Ол не дегенде, бірінші ораза айты мен екінші құрбан айты деген. Соған байланысты біз елімізде де мұсылманшылығымыздың ең құрметті мейрамының бірі әр уақытта да осы наурыз. Бізде өзімізде наурыз мен күнменен мейрам болатын болса, мұсылман мейрамымыздың ораза айт мейрамымызды сондай мұсылманды қауыштыру, ұрпақтарымыз әр уақытта да сол жақсылық сыйларға қуанышқа бөленіп, осы мейрамға да қуанышқа бөленетін туралы жолдарды істеуіміз барлығымыздың міндеттеріміз. Бұл енді пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям хадис шәрифінде келдіреді. Құр'ан-ы Кәрімдегі аятқа байланысты Алла Тағалаға ешқандай теңдес қоспаңыздар. Және де ата-аналарыңызға, ағайын тума жекжет жұрағаттарыңызға, көршілеріңізге, және де қол астыңыздарға әр уақытта да жақсылық менен қараңыздар деген. Соған байланысты пайғамбарымыздың хадис шәрифінде де келдіреді. Әр уақытта да ол айт намаздан кейін әр уақытта да ағайын тума бірінші болып ата-анаңыздың ризашылығына жақсы құрметті айтпен құттықтаңыздар. Ол пайғамбар хадисте келген ата-ана ризығы Алла Тағаланың ризашылығы деген. Екінші амалдарында өздеріңіздің ағайын тума жекжат жұрағат, көрші-көлен, ағайын тумаларыңызбенен ауырып жатқандарға барып зиярат жасаңыздар. Және де қиналып жүргендерге көмек ретінде көмегіні беріп, татуласу және де ынтымақтық жолға барудың жолына әрекет қылыңыздар деген. Алла Тағала әр уақытта бұл келатқан ораза айтымыз келе жатыр. Құдаласа ол ораза айтымызда Алла нәсіп етсе қазір бүкіл Қазақстан еліміздерде, мешіттерімізде, өзіміздің ата-бабамыздан келатқан дәстүрімізден, мына салауаттық спорттық шараларымыз, одан кейінгі жас мектеп оқушыларымыз келсе, оларға тәттілерден балмұздақтар, тәттілер және де асық ойын, оның өзі тоғызқұмалағы, күресі бар, арқан тартуы бар, барлық шаралармен қазір өткізіп жатыр. Allah'a mün şükür, ол да Алла Тағала әр уақытта нәсіп етсе, ол да ары қарай да осылай жалғасуын барымызға Алла Тағала нәсіп етсін. Түсінікті. Кейбір кісілердің ораза айындағы қаза күндері бар ғой, сапарға шығып кетеді, денсаулығында ақау болады деген секілді. Сондай кісілерге айт күні қазасын өтеуіне болмайды деп айтып жатады. Осы қаншалықты рас? Негізі айт намазы дегенде, біз мысалы Шәуәлдің бірінші айт күні болса, айт мейрам күні болса, ол күні қаза намаздарымыз, ораза, нәпіл ораза ұстаптарымыз, ол мәкрух болып есептеледі. Орынданы орындама абзал негізінде. Міне мысалға, ертең Шәуәлдің бірінші күні ораза айтымыз келетін болса, ораза айтымыздың кейін пайғамбарымыз хадисі бар, Шәуәл айында кімдекін 6 күн оразасын ұстайтын болса, бір жылдық ұстаған оразаның сауабын беруші деген. Бірінші күн айт намазын оқып, соғын іс-шара бар өткенден кейін, одан кейінгі ары қарай әр уақытта да Шәуәлдің 6 күнін жалғастырады. Ораза айт, құрбан айт күндерімізде, ол әр уақытта да ол айт қуанышты мейрам күн болғаннан кейін ол күндері қаза оразаларымыз, нәпіл оразаларымыз ұсталынбайды, ол басқа күндері ұсталып жатады. Қаза енді осы ауру сырқауда жолаушы болған адам болатын болса, әйел кісілеріміздің әр уақытта емізілі балдары болып, өзің үзірлі жағдайлар болатын жағдайда, әр уақытта да осы айтымыздан кейінгі ендігі оразаға дейін күн ара ұсталып, мысалға дүйсенбі, бейсенбі күндері ұсталып, несін толықтауға әр уақытта мүмкіндіктері бар. Түсінікті. Дүйсенбі, бейсенбі күндері ұстауға мүмкіндіктері бар деп қалдыңыз ғой. Осы имамдарымыз дүйсенбі мен бейсенбіде жалпы оразаның кезінде ғана емес, басқа кездерде де өзің үшін ұстаған абзал екенін айтып жатады. Осы екі күннің өзгелерден ерекшелігі неде? Бұл енді дүйсенбі мен бейсенбі күні пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламның әр уақытта ораза ұстаған күндері. Мұса алейхиссаламның өзінде ұстаған оразалары бар. Ол күн ара салатын оразаларымызға келдіреді. Пайғамбарымыздың өзі ұстаған. Мысалы бұл бір тақырыпқа келдіретін болсақ, неге ата-бабаларымызда бейсенбі менен жұма күні әр уақытта ата-бабаларымыз еске алып, Құран оқытып, дұға жасатып, неге қасиетті күнде белгілеп келдірді деп келдіреді. Ол негізінде шариғи амалдарымызға келгенде Алла Тағала бұл дүниеден, фани дүниеден, бақи дүниеге адам жан тәсілім бергенде, жаны мен рухы Алла Тағаланың құзырында, қабір әлемі менен менің әлемім ортасында жүруші деген екен. Я Расулла, олар қабір әлеміне қай уақытта келеді дегенде бейсенбінің жұма күні деп келер екен. Ол тірі әлемге кіре алады, мәселе олар тірі әлемге кіре алмас деген екен. Тірі әлемге түс арқалы енуші деген. Бізде мына әр уақытта бейсенбі жұма күні Құран дұға жасайтын амалдарымыз, бұл да пайғамбардың хадисінде ата-баба дәстүріміз бойынша жетінанып, сырып Құран оқытып, дұға жасап амалын қылып жатады. Әр уақытта бұл шынайы пайғамбарымыздың хадис амалда бұл бақилық болғанда арттағы ұрпа біреуі, арттағы ұрпаның доғасы деген. Соған байланысты. Бұл да бейсенбі, жұма күндері, дүйсенбі, бейсенбі күндері пайғамбарларымыздың ұстаған оразасына байланысты. Бұл нәпіл оразаларымызды ұстаймыз. Түсінікті, басқа күндерге қарағанда жұма күні мешітке адамның көп келетіні секілді, басқа айларға қарағанда осы Рамазан айында мешітке келушілердің саны артады. Жалпы жамағаттан осы имамдарымызға сіздерге көбіне қандай сұрақтар қойылады, қандай сауалдар қызықтырады халықты? Қазір біз жамағатымыздың арасында, негізінде ол жамағатымыздың көптігіне мақтан жетпейміз. Бірінші, біз ол жамағатымыздың арасында Аллаға деген сүйіспеншілігі, Аллаға шынайы деген ықыласы, Құранға деген сүйіспеншілігі, пайғамбарымыздың осы сүннет жолдарын, ұстау жолдарымен, және де сол ата-бабаларымыздың арғарай ұстап келген осы шариат дәстүрімен бекіткен орындарыны жалғастырып келатқан ұрпақтарымызға мақтан жетеміз. Қазір өздеріңізге мәлім бұл жақтан ағымдардың несі шығып жатқан, ағымдардың келіп жатқан жағдайлары бар, бірақ қазіргі уақытымызда енді бізде жамағатымыздың ең бірінші ауызбіршілік ынтымағы бұл көбінше үлкенге құрмет, кішіге ізет амалы менен, мешітімізде әдеп, мешіт әдебін сақтау жолы менен, тақуалық жолымыз менен Аллаға деген. Мына ихсан дегеніміз бар ғой. Ихсан дегеніміз құлшылық ғибадат орындағанда Алла Тағаланы көріп тұрғандай оқу. Егер Алла Тағаланы көрмесе де, Алла Тағала оны көруші деген, сондай ықылас ниетпен оқу амалдарымызда. Ол әр уақытта қазір ораза айымыздағы көп туындайтын нәрселері, мысалы, уақыты методке баратын бауырларымыздың, мысалға, сәрлікке тұрамай ұқтап қалатын жағдайлары бар. Көбісі ана сәрлікте құрма менен су менен шектеліп амал қылатын жағдайлары бар. Негізінде ол құрма су менен жеп тұр бекіту амал емес, негізінде уақыт амал екендігіне көп жаңылысатын мезгілі бар. Таңертең, мысалы, ұқтап қалатын түндегі ниетте ұқтап қалатын болса, таңсәрі ұқтап қалатын болса да, таң намазы кіріп кетіп, ауыз бектер уақыты өтіп кететін болса да, арғылы сол ниетпен арғылы жалғастыра беру керек. Біреулері бар, ол су ішіп, мен арғылы жалғастырып қойдым деген жағдайларда туындайтын амалдары бар. Қазір кейінді көбінше өзі бізде білесіздер ғой, о, ата-бабадан келетін бір нәрсе бар, түкірікті жұтуға болады ма, болмайды ма дегені. Ол түкірік еш уақытта да ол оразаны бұзбайды. Одан кейін екінші амалы, қазіргі бізде ең көп нағылатыны медицина жағынан болатыны. Уколдың, мысалға, укол жағынан көп сұрақтар туындайды. Қазір Құдайға шүкір, Қазақстан мұсылмандар діни басқармамыздың 200 ораза туралы 200 сұрақ жауабы шыққан. Соған байланысты, сода күнде біз ауызашардың алдында Құранның аяты, пайғамбардың хадисі және сұрақ жауабы уақыты болады. Таңертең сонда ақшам мен құптанның аралығында. Сол кезде сұрақ жауапты біреуін бастап берсеңіз, ана көпшілігінің ішінде шыға береді екен, әркім өзінің ойында нәрсесі. Бірақ жаңағы сұрақтың бәрі кітаптағы дәлел-дәлелмен айтып берген, олар өте түсінікті болатын жағдайларымыз. Түсінікті, бір екеуіне тоқталайық. Мәселен, ем үшін ине салуға бола ма Рамазан айының кезінде? Ол оразаны бұза ма? Жақында бір сұрақ туындады, мысалға. Жұмысқа барайын деп едім, вакцина алуыма болады ма деп. Yani ol vaksinanı biz misalga ol doktordan sorab amal. Ol eğer de ol vaksinanı alganda ol askazanga ol azık bol baratın bolsa ol orazanı buzat. Ondan oraza keşke ağız aşkandan keyin aroqtada olan algan abzal. Mesela keldiret ukol alatın bolup tumau gripten bolsa mana bulşuq еттен alatın bolsa ol misal askazanga neger risk barmaytın bolatın jagday bolatın bolsa ol orazanı buzbaydı. Ал мысалы, мына тамыр арқалы алатын болса, ол асқазан дене бәріне жайылатын болса, ол оразаны бұзылады. Оның барлығы докторлардың өзінің медициналық несіменен, дәлеліменен сол әрнесі ол орын несін келдірген. Оны да кеше сұрақ жауапты өте жақсы түсіндіріп келдірген нәрседе. Түсінікті. Ал 30 күн жұмыс істейтін жандарға қатысты не айтасыз? 30 gün бұл енді Алла Тағала 12 айдың сұлтаны Рамазан айыны берді. Алла Тағала әр уақытта бұл Алланың берген бізге аз қандай бұл сынағы, сабырлықтың сынағы. Бұл сабырлықтың сынағы әр уақытта біздің Алланың берген рызқыны, Алланың берген несібесінің соның өзіне нәпсімізді тиюменен және жаман жолдардан тиюменен, тіліміздің тию, көзімізді жаман көргетін жаман нәрселерден тиюменен, әр уақытта сол тию өзіміздің тура жолдардан, жаман жолдардан тиіп, тура жолдарда жүру үшін әр уақытта сабырлықпен танытқан Алланың бізге берген азғантай бір 5 парызының бір несінде әр уақытта оған сабырлықпен таныту амалдарымыз керек. Алла Тағала өрдерде біздің ішпей жегемегенімізге емес, әр уақытта өрдегі тек қана таңсәрден күн батқанға дейін тек тамақтан тыйылғанымызға емес, Алла Тағала әр уақытта өрде біздің шынайы ықылас Аллаға деген сүйіспеншілікпен ұстаған оразамызға лықты. Ол әр уақытта Алла Тағала әр адамның амалын өздеріне, бірақ оразаның сауабын өзін берем деген. Біз Алла разылығы үшін оны ұстауымыз керек. Қазір бізде бар диета ретінде сайтындарымыз. Оны өздеріңіз жақсы хабар білесіздер, несін келдіріп. Біраз қазанымызды дем алдырайық деп келдіреді. Бұл тақуалық дегеніміз, мысалға қарасаңыз, таң сәрден күн батат, ауызда ашамыздағы барамызда бірден темекімізді тататындарымыз бар, мысалы, әлсіздікпенен. Бәрібір қарасаңыз, ол шариатта тыйым салған нәрсесімен, ол оразаның сауабын кемегендігі. Ол оразаны шынайы Алланың тақуалық жолы мен Аллаға шынайы ықылас ниетпен ұстайтын болса, ол нәрседен адам өзі тыйылу керек. Аллаға деген сүйіспеншілік амалы менен. Әр уақытта Алла Тағала мына Алланың барлығымызға берген денсаулығы менен әр жұмыстарымыз, кәсібімізден амал істеп жатырмыз. Бірақ Алланың бұл бізде 12 айдың ішінде бір айымызды осы ораза нәпсі әр уақытта Алланың тура жолының бір парызын орындамал қылды ма, әр уақытта оған шүкіршілік етіп, оған амал жасауымыз керек. Түсінікті. Енді Рамазан айының ережелерінің бірі осы ағзаны ашық тұру, таң атқаннан күн батқанға дейін ағзаны ашық ұстау. Жалпы осының хикметі, ғибраты неде? Жаратушы неліктен өзінің құлдарына осындай ашығуды міндеттеді? Мұның ғибраты қандай? Бұл Құр'ани Кәрімде аятта келдіреді. Таң сәріден күн батқанға дейін ақ жіппен қара жіпті әр уақытта да айырған мезілге дейін. Әр уақытта да бұл ішіп жеуден, жыныстық алақадан және жаман нәрселердің бәрін тыйылуны әр уақытта да бұрынғылардың да парыз етілгендей, ораза парыз етілген, сендерге де парыз етім деген. Бұл бұрында Мұса алейхиссаламдан келатқан оразаларымыз бар. Ибраһим алейхиссалам пайғамбарларымыздың кезінде де. Бірақ Алла Тағала бұл исламның 5 парызының ішінде бізге ең үлкен ұлыстың 5 парызын міндет қылды. Бірінші иман келтіру. Аллаға деген, Алла Тағаланың жалғыз екеніне, пайғамбар осының еші екендігіне әр уақытта оның ешігін куәлік етуіміз. Екінші 5 уақыт намаз құлшылығымыз. Әр адамның өзінің Аллаға деген құлшылық ибадатымыз. Үшіншіміз бұл ораза. Алланың берген 30 күн оразада әрбірін нәпсіден тыйылып, әр уақытта мына тоқ адам, аш адамның қадірін білсін деген мағынада. Берде тек қана ораза ұстаумен емес, ол фитр садақасы деп бар, жан садақасы деп келеді. Фитр садақасы мұқтаж адамдарға берсін деп келдіреді. Сонда әр уақытта бар адамдар аштың қадіріні біліп, кедей мискендердің әр уақытта қал жағдайын біліп, әр уақытта соларға жәрдем, және де 3-4-ші бұл зекет, 5-ші қажылық амалымызға келдіреді. Қажылыққа да келдіреді, кімде дүние мүлкі жетерлі адамға парыз етілген. Allah Teala her vaxtda ağır başlı demez, cengillikte karşılamışı degen. Peygamberimizin hadisi var. Yessir öyle tuasir, cengil detinizdir, ağırlatmanızdır, başir öyle tunafir, sünşindirinizdir, bizdir şoştmanızdır degen. Allah'ın bizge 5 farz etip bergen amalını orunda barık mümin Müslümanlarımızga bol mündet amallarımız. Tüsündüktü. Orazanı qanday jagdayda buzuğa bolat? Orazanı buzatın jagday amal keldirgende, eger de ol естен talip qalatın jagday bolsa, akıl esin jogatатын jagdayda bolsa, bir katty auru, sirqatlanıp, özünün ömürine qawpty bolup kelетін jagdaylarda bolsa, ol jane de her vaqtda misalıga жолаушының өзі де жол сапарға шығатын болса, таң сәрден аузын бекітіп қойып шығатын болса, кешкі амалдарымен өзінің аузын ашып, арқарай ниетін кешкесін ашып ниет қылады. Бірақ та ол өзінің денсаулығына және де қауіп келетін жағдай мезгілдерімізді бұзуға рұқсат етілген. Ал егер де әдейілеп оны біліп бұзатын болатын болса, оның 60 күн кафараты бар. 60 gün kafarat degenimiz 2 ay to arasın öz bir orazda tutmamız gerek. Sol amalda her vaqtda özürlü жағдай amallarında degen. Түсінікті. Ешқандай себепсіз ауызды ашып жіберген адам оразасының қазасын 60 күн өтеуі тиіс дегенді бірнеше рет естіп жүрміз. Дегенмен осы 60 күн бойы бір қаза күні үшін 60 күн ораза ұстаған жанды өмірде кезіктірмеппін. Жалпы осындай адамдарды өзіңіз кезіктірдіңіз бе өмірде? Ол өте бір не сұрақ екен, бірақ та ол Аллаға деген шынайы қорқынышы бар адам, Аллаға деген шынайы тақуалығы, Аллаға деген сүйіспеншілігі бар адам, әр уақытта ол ондай адамның өзі де, бірақ біліп тұр ол оразасын ашпайды. Ол Алланың парыз міндеті болған деген оған сабырлық танытады. Ал енді Құдайдан, Алла Тағаладан дұға тілеп амал қыламыз. Ол әдейлеп, арнайы ол аузын ашатын амал болатын болса да, ол 60 күн парзының кафаратын өтемесе де, ол мойында қарыз амал болып тұрады. Бірақ күндердің уақыты амалы келеді, ол пендеге өз Алла Тағала бір өзінің ол кафараты ұстау міндеті болатын жағдайлар болады. Ерде енді ол сөздің ашын айтуымыз керек, ол кафарат емес. Қазіргі өзімізден мен мұсылманмын деген адамдардың өз әлі ораза ұстамай жүргендерін кездестіреміз. Әлі ол нәпсін тие алмай жүрген жағдайлар да бар. Оларды да кездестіреміз. Бірақ Алла Құран-ы Кәрімде аятта келдіреді ғой. Өздеріңді өздерің өзгертпейше ол қауымды қалай өзгертемін деген. Бірақ Алладан тілейтініміз әр уақытта жүрегіне тәубелік берсін, иман берсін. Түсінікті. Енді Рамазан айында ораза ұстауға мүмкіндігі жоқ адамдар бар. Ағзасында жарасы бар, түрлі сырқаты бар, ауру бар деген секілді. Дегенмен олар да осы қасиетті мың айдан да қайырлы айдың сауабынан құр қалғысы келмейді. Олар мұндай кезде қандай амал жасау керек? Бәлкім бір садақа, пітір мөлшері бар шығар деген секілді. Бұл енді ол нәрсе қазір өте үлкен күрделі жағдайда болып жатқан жағдайымыз. Мысалға, өзінің сахарный диабет болады. Өмірі, мысалға, дәулені аурулары бар, жүрек аурулары бар. Бұл енді бұл жазылмайтын ауру бар адамдарға, егер де оның дүние мүлкі бар болса, дүние мүлкі зекет мөлшерінде жететіндей жағдайда болса деген, оның фидия мөлшерін берген. Фидия мөлшері бір кедей мискеннің бір күндік тоятын тамақындай садақасын, фидия садақасын берсін деген. Ал енді егер оған да ауру сырқау өзі еміне жетпей жағдайы болмаған адам болса, әр уақытта ол Аллаға тәубе ету керек. Құлшылық намазында болу керек. Қандай амалда болса да Алладан әр уақытта дұғада, тәубеде, құлшылық ибадатта болу. Ал егер дүние мүлкі жетерлі, зекет мөлшерінде жететін амалдары бар адамдар болатын болса, ол фидия амалын беркіткен, сол орындарменен ол фидиясының бір күнде бір мискендің әр уақытта бір тоятындай әр уақытта садақасын беріп отырады. Түсінікті. Енді ауызашарлар жайлы әңгіме өрбітсек, жалпы ауызашарды кімге берген абзал? Туған туысқа ма, әлде бір мұқтаждығы бар жандарға ма, аш адамдарға ма? Енді түрлі тағдырлы адамдар бар ғой. Пайғамбарымыз Мұхаммад салам хадис шәрінде келдіреді, оразда ұстаушыға кімде кім ауыз аштыратын болатын болса дегенде, ораза ыстағандай сауап береді, ораза ыстағандай әр уақытта сауабы жазылады. Я Расулла, біздің ораза ұстаған адамдардың сауабы кемеймейді ме дегенде, жоқ, кемеймейді деген. Біздің ата-бабаларымызда кезінде сондай ауру, жағдай наша, не ауру, сырқау, созылмалы аурулар емделмейтін болса, ата-бабаларымызда ораза ұстаушы 30 адамды шақырып ауызша беретін болған. Benim o yerde muhtaçlısı da var, kedeyi de var, kembağalı da var, bayı da var, baqvatı var. 30 adamı şakırıp ağız aşar veretim bolğan. Benim 30 gündeki ıstağan orazamın fidası ретінде деп. Бұл жаңа хадиске де неге сүйен амалдарында келдіреді. Ал енді ораза ұстаушы адамға, ол енді ауыз ашар істегенде өрде мұқтажды адамың да келеді, ораза ұстаушы да. Örde bayva kuatında var, cağdayı var, adamda kelet, barlığı kelet. Bırak orazda Peygamberimizin hadisine suyunu oturup, orazda ustavuşı adamga kimde kim ağız aşar beretin olsa, orazdan savun beretip, so ıhlas niyetmen beretin amaldarımız. Bizim ata-babalarımızda da özleriniz bilesizler, kezinde her üyge şakırıp, sol üyde tarağıq okulatın dağın. Bizim üyde olsa Allah'ın rahmeti, Kur'an tüsken ayı, Осы бірінші күні рахмет айы, екіншісінде Алла Тағаланың мейірім айы, үшінші тозақ отын сақтайтын 10 күндік айы деп, ықылас ниетпен ауыз ашарларды беріп, үйінде тарау оқып өткізетін тұғын бұрындары ата-бабаларымызда. Алла Тағала әр уақытта осы қазіргі уақытымызда барлық мүмін мұсылмандарымыз, бауырларымыз күнде ауыз ашар беріп жатыр. Алла сауабынан жазсын. Өрде Алла Тағала біз оның жайған дастархандарымызға емес, өрде киген киімдерімізге емес, Ол жасаған ол әдем орындарымызға емес, Алла Тағала өрді әр адамның ықылас ниетіне қарап қабыл етуш деген. Алла ықылас ниетімен берген, осы ауыз ашарларымыздағы ықылас ниеттерін Алла Тағала қабыл етсін. Түсінікті. Осы Рамазан айында аузымыз берік сәтте қандай істермен шұғылданған абзал, кітап оқыған дұрыс па, әлде басқадай бір істер бар ма? Бұл енді ең Аллаға жақын амалдарымыздың бірі, бұл енді Рамазан айы, Құран түскен айы. Kimde kim Kur'an'da okuy alatın bolsa, Arap manası okuyan, künde bir para okuyan ol nur üstüne nur. 30 günde 30 paranı bir Kur'an hatim etilgenmen savab okusa, bu dünyada özün orpağına da ahiretlik ata-babalarımız, ata-ajlarımızga da ahiret savabının jazışı degen. Al endi ikinci amallarda keledi, onu Allah Taala'ga zikirlerimiz, Allah Taala'ga şükürşilikti maqtaularımız, madaqtarımız, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatlarımız. Әр уақытта да салауаттық, қаншамын айтсаң, қаншайым сауабы бар, бұл хадистерді келдірген. Алла Тағалаға шүкіршілік етуіміз, Аллаға тәубе етуімізбенен өткізуіміз. Мешіттерімізде әр уақытта бос уақыттарымыз болса, мешітімізге барып, діни кітаптарымыздың. Қазір мұхтасар кітап, бүкіл діни басқа кітаптарымыз бар. Жақында бабалар ізімен деген кітап шықты мысалы. Қандай бабаларымыз осы исламның қалай істеген орнынан бүкіл тарих жазылған. Соны күнді оқиық, оның бәрі де біз өзіміздің Аллаға деген тәубешілік, Аллаға деген жақындығымыздың белгісі. Бірақ та ең бір Рамазан айы күллі үмметімізге нұрландырған ай болғандан кейін, Құран-Кәрімнің түскен айы болғандан кейін, Құранда Қадыр сүресінде келдірген Алла бүкіл жын шайтандардың бәрі кісенделіп, Алланың рахметімен бүкіл періштелер жерге түскен белгілі амалдар болғандан кейін, барлығымыз Аллаға деген тәубеде болуымыз керек. Allah'a degen zikirde olmamız gerek. Allah Peygamberimizle salavatta bolganımız, Allah'da her vaxta qoşuluk ibadatta bolganımız, nur üstüne nur, savap üstüne savapta amaldarımız. Түсінікті. Енді бұл айтқан мәселелеріңіздің бәрі Рамазан айының ішкі дүниелері, ішкі маңызды мәселелері, осының сыртында бір кейбір тілдік сөздік қолданыстарға қатысты қойылатын сұрақтар бар. Мәселен, ифтар, сухур деген сөздер кейінгі кездері тілдік қолданысымызға еніп кетті. Оны олай арабша айтпай-ақ, ауыз ашар, сәресі деп те айта берсек болмай ма деп жатады. Осыған қатысты пікіріңіз қандай сіздің? Негізінде Құран-ы Кәрімде бәр үмметтерімізді ұлт-ұлт етіп жараттық дейді ғой. Бізде Қолшылық ғибадаттарымызда, ол енді Құран-ы Кәрімде өзінің жазылған араби тілдерін оқуымыз міндетті парызымыз. Ал енді Алла Тағала бізге қазақ елі, қазақ ұлт қылып, жомарт ел қылып жаратқандан кейін, біз сәрлік бі сәрлік деп айтуымыз керек. Кешке ауыз ашарымыз, ол ана тіліміздің бәрі уақытта біз құрметіне келеді. Мысалы, кеше Қазақстан Дүниесі Мүфти Хазіретімізді осыны айтты. Мысалыға, Arapça cevap kaytargança Allah'a şükürçülüğümüz. Allah her vaxtada paktiki ekendigini. Sizge Allah Taala her vaxtada sizge Allah Taala'nın savabı olsun deyip, onun bärini öz ana tilimizde aytkan, ol özümüzdün ana tilimizin hormeti. Yağni qoşuluktan başqasını öz tilimizde özümüzde orda ol özümüzdün. Bul endi närseni keldireten bolsak, bulay qarayıq. Ata babalarımız da bir Fransız ғалымының өзі айтып келдіреді. Мен саяхат жасап қазақ еліне кірдім дейді. Қазақ елінің сондай қонақшылдығы, сондай дастарханшылдығына риза болып, осы жер жүзінде мен саяхаттап жүргенде әр экваторында, сол қазақ әр сызығында болатын болса дейді, мен бүкіл әлемді тегін аралап шығар едім деген. Мен бұндай қазақтың да жомарттан көрмегенмін деген екен. Бізге Алла Тағала әр уақытта да қазаққа 5 жомарттықты берген. Biz соны ұстауымыз керек. Ол көп елде жоқ ол нәрсе. Ол не? Бірінші ол қазақ елі сондай қонақшылдығы ескіні ілмеуші халық болған. Екінші шарт амалында келеді, үйіне келгенде нан ауыз тигізбей шығармаушы халық болған. Ата әжелерімізде әлі бар, қазір қалып бара тұр сол дәстүрімізден. Үйіне келгенде нан ауыз тимесең, менің үйім берекемді менсінбей, үйімдің үйге кедейлік шақырасын деп ренжитін халық болған. Үшіншісі шарт емес кезде мал сойып қонақ қылушы халық болған. Төртіншісі бала шағасына бермей, әр уақытта өзіне несіне беріп, бала ата қонағына беріп, одан кейін бала шағасына беруші халық деген. Бесіншісі әр уақытта ол қонақтың бірінші үйіне келгенде құрмет амалында таныстан бұрын 3 күн қонақ қылатын болған. Түсінікті. Вақыт бөліп арнамызға сұхбат бергеніңіз үшін көп рахмет. Бізде мейман болған Алға ауданының бас имамы Абдувахид Абдурасулов. Алтын және дәстүр бағдарламасының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Аман сау болыңыздар.